таңдаймын. Мамандық таңдау өмір таңдауы. Мен Орал қаласы номер 42 Ахмет гимназиясының 10-шы сынып оқушысы Тәжібекова Тоғжан. Халық арасында танымал көпшілік таңдайтын бірнеше мамандықтар бар. Олар әр қоғамда қандай тәртіпте немесе жағдайда болмасын үлкен сұранысқа ие болады. Менің болашақта өз өмірімді байланыстырғым келіп отырған заңгер мамандығы да бұл тізімде. Заңгер жұмысы бұл қоғамдағы әділеттілік үшін күрес. Қазіргі таңда қоғамымызда заң тұрғысынан сауатсыздықтың кесірінен зиян шегіп отырған адамдардың саны күн өте өсіп келеді. Менің болашақта өз өмірімді осы мамандықпен байланыстырып отырғандағы себебім де осыда. Адамдардың құқықтарын тапталуына және заң тұрғысынан зиян шегуіне жол бермеу. Заңгерлік негізінен өзінің бастамасын ежелгі антикалық дәуірден алады. Ежелгі Грецияның софистерін заңгерлер ізашарлар деп санауға болады. Олар белгілі бір ақылға жергілікті тұрғындарға заң тұрғысынан кеңестер беріп отырған еді. Ал ең алғашқы шынайы заңгерлер ежелгі Римде пайда болды. Ол кезде әдет-ғұрыптар құқықтың қайнар көздері болып есептелді және тек қана патрицийлер, яғни Римнің байырғы тұрғындарының жоғарғы табы ғана заңға басшылық ете алды. Заңгер мамандығы негізінен өзінен өзі өте мансапты лауазымды мамандық болып табылады. Бұл мамандық иелері қоғамда үлкен артықшылықтарға ие. Сонымен қатар олардың мансаптық және қаражаттық мүмкіндіктері де өте ауқымды. Бұған себеп қоғамдағы көптеген жетекші және жоғарғы жалақы алатын лауазымдардың заңгерлік білімді қажет етуі. Қазақстанда заңгер қызмет жасай алатын жұмыс орындарына назар аударсақ, бұлар прокуратуралық қызмет, прокурордың көмекшісі, адвокаттар, тергеушілер, судья, нотариустар және тағы басқалар. Ұйымның қызмет саласына және нақты жұмыс орында қызметтеріне байланысты заңгерлердің міндеттері де бірнеше топтарға бөлінеді. Айта кетсек, бұлар заңдық маңызы бар мәліметтер зерделеу, заңдық құжаттар дайындау, басшылыққа қызметкерлері клиенттерге заңдық кеңестер беру және тағы басқалар. Сонымен қатар заңгерлік қызметтерді жеке компаниялармен қатар мемлекеттік ұйымдар да қажетсінеді. Мемлекеттік ұйымдарға тоқтала кетсек, бұлар сот және құқық қорғау органдары, оның ішінде прокуратура, полиция, кеден, тергеу органдары және мемлекеттік және муниципалдық билік органдары. Жасай алатын жұмыстардың ауқымының көптілігіне қарамастан, бұл мамандықтың иесі атану үшін талмай еңбектену қажет. Бұл мамандық моральдық тұрғыдан әлсіз адамдарға сәйкес келмейді. Өйткені заңгерлер физикалық және моральдық тұрғыдан қысымға жиі ұшырайды. Сонымен қатар олардың интеллект деңгейлері және дүниетанымдары өте жоғары болуы қажет. Сонымен қатар заңгерлер әрқашан байсалды ойлап, қиын шешімдерді тез қабылдай алулары қажет. Бұл жолда оларға аналитикалық ойлау көмектеседі. Алайда осындай қиын жұмысына олар тиісті ақысын да алады. Бұған мысал ретінде біз танымал американдық адвокат Джордж Мейлді келтіре аламыз. Джордж Мейл әлемде ең танымал заңгерлердің бірі және өз капиталын тек адвокаттық тәжірибемен жинаған жалғыз миллиардер. 2011 жылы Forbes журналы оның байлығын 1,5 миллиард долларға теңеген болатын. Джо 1985 жылы ақш тарихында екі мұнай компаниясы арасындағы істі шешу арқылы танымал болды. Жас ұрпақтың көп бөлігінің бұл мамандыққа дәл осындай атақты тұлғалар арқылы қызығатыны анық. Алайда бұның бәрі бірден болмайды ғой. Ол үшін талмай еңбектену қажет. Ал бұл еңбек жолы неден басталады? Әрине, жоғарғы оқу орнынан басталады. Елімізде болашақ заңгерлерді дайындайтын бірнеше жоғарғы оқу орындарының саны аз емес. Оның ішінде мемлекеттік ұлттық университеттер де бар. Нақтырақ тоқтала кетсек, юриспруденция мамандығы бойынша талапкерлерді дайындайтын жоғарғы оқу орындары, ұлттық университеттер, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті және Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университеті. Ал мемлекеттік жоғарғы оқу орындары бұл Қазақ мемлекеттік заң университеті, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті және тағы басқалары. Сұраныс заңгерлер әрқашанда сұранысқа ие болады. Олар кәсіпкерлік қызметтің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, әртүрлі азаматтық дауларды шешуге және қылмыстық сот ісін жүргізуге көмектеседі. Сонымен қатар олар қоғамдағы көптеген дауларды шешіп отырады. Ал бұл даулар неліктен пайда болады? Қоғамдағы адамдардың алуан түрлілігіне байланысты. Қоғамдағы адамдар бірдей болмайынша бұл даулар да тоқтамайды. Сондықтан да заңгер мамандығы қоғамдағы ең сұранысқа ие және ешқашанда өлмейтін мамандық болып қала береді деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.